Нұржан әнші, Нұржан сері, Нұржан сал. Ән құдірет, оған десең, бірген сал. Жетісудың бұл-бұл құсы, дәнеші, әсет төзі, ақан сері, Біржан сал. Батырламаның бүнгі кейіпкері, дәстүрлі әнші, Нұржан Жәмпейсі. Жылқым да байдап салады, матепін жергай. Өзіңді құмартамын ойау, бұран белгау. Түбесі қалқатайдың көрінген тау, тимейді қуанғаннан ойау. Күлігілай, қазбазбалай, бұран бел айқау еді ауяй. Үстенде жылқым жатыр көк көкшенің, есіңде барма сенің ой. Барады жылайын алып, көрмеге дау, осынша жөнбе қалқам ойау. Бұран бел айқау еді ауяу. Амансыз ба аға, дауысыңыз керемет енді. Бұл бір жаңа ән ғой деймін, иә? Бұрын соңды естімеген сияқты. Иә, бұл өте сирек орындалатын халық әні Гүлгүлай деп айтылады. Бұл әндерді жеткізген қазағымыздың әйгілі әншісі, Қазақстанның халық әртісі, менің аяулы ұстазым Дәнеш Рақышев ағамыз жеткізген әндердің бірі. Енді бұндай әндер енді әлі жетерлік. Өйткені Дәнеш ағамыз сонау 1959 жылы атамекенге келді. 60 жылдардан бастап біздің мынау Алматыдағы мемлекеттік мұрағаттың музыка қорында Дәнеш ағамыздың 4,5 сағаттық үн таспа аудиозаписі сақталып тұр. Мен онымен жете таныстым. Соның ішінде әлде айтылмай жатқан әндер, әлде баршылық. Қалай екен мен түсінбейм, кезінде біздің радиодан неғып жүйелі түрде сол әндердің бәрі насихатталынбеді екен, неғып әйел құлағына жеткізілмеді екен деп ойлайын. Әсілінде көп әндер дұрыс, кезде дұрыс насихат жетіспеген деп ойлайын. Енді жасыратыны жоқ, жаңағы ұстазға деген ілтипат құрмет болар, иә? Сіз тіпті Дәнеш атамыздың көзі тірісінде-ақ ол кісінің жаңағы бүкіл шығармасын жазып алып, оны зерттеуге көшкен едіңіз, иә? Арнайы кітап та шығардыңыз. Арнайы кітап. Көз тірісінде, өзің айтпақшы, көз тірісінде Дәнеш ағамды мен сабақтан кейін үйіне дейін шығарып саламын. Содан үйіне жақын дегенде, жүр үйге кір. Тәтеңнің шайын іш, сен жатақханада тұрасың, жатақханаға барғаннан кейін саған кім шай тамағын дайындап отырады дейсің, жүр шай ішіп кетті үйіне шақырады аға. Біріншісінен үй алып кірмедім, екіншісінен ұрысып тұрып үйге кіргізді, жүр деп. Соны үйге кіргеннен кейін Райла тәтеміз марқұм оқсиды, сонда әй Дәла, сен шайыңды дайындай бер, қазір біз сен дайындағанша біз кішкене қағаз ақтара тұрайық деп, сонда Дәнеш ағамыз залға кіргізіп, сонда өзінің жинаған қағаздарын бәрін менің алдыма жайды да, мыналардың бәрін оқуың керек дейді. Содан кейін альбомды әкелді. Содан кейін альбомды да оқу керек па деген сияқты қарадым. Сөйтсем альбомның әр бетіне Дәнеш ағамыз кезінде өзі туралы жазылған кішкентай болса да анықтама болсын, кішкентай мақала болсын, әйтеуір жазылған дүниенің бәрін Дәнеш ағамыз оқыптылық қой, бәрін қиып алып жаңағы альбомға жапсыра берген екен.
Дәніш қай жерде концерт берді, ол концертте қандай ән айтылды, оның бәрі жазылған. Соның бәрін Дәніш ағамыз тап, нақтағып жинақ болған. Сол қағаздарымен нан бәрін оқу керек деп, барған сайын сол қағаздар алына жайып қояды. Ол неше жасыңыз еді, нешінші курс? Бұл енді Дәніш ағамыз 92 жылға айтты ғой, бұл 91 жыл, 92 жылдың жаңағы басшағы, сол жылдары. Ол кезде мен сол 17-18 жасым ғой. Ол кезде енді ол қағаздардың соншалықты құнды болатынын түсіндіңіз бе? Түйсіндіңіз бе? Әрине, мен ол кезде бар ынта көңілім бәрі Дәніш ағаға ауған. Дәкең әрбір көз тұрсын деді, мысалы біз кез келген жерде жүрген кезде біз Дәкең аты аталса елең ете қаламыз. Содан кейін Дәкең ән айтылған жерде міндетті түрде Дәкең туралы естелік айтылады, Дәніш ағаның өнер жайлы әңгіме болады сол кезде. Енді көз тұрсы кезде жаңа Дәніш ағадан осылай ән үйреніп жатырмын десем, ой Дәніш ағаның ана балуыншылықтың ғалиясын қандай керемет айтады, өзіндік мәнерімен орындайды ғой десе, сабаққа барамын да сол әнді Дәніш аға ғалияма айтып беріңізші дейді. Немесе ой Дәніш аға сияқты аңшының ән айтатын әнші ғой десе, міндетті түрде барып сол Дәкеңе айтқызатын. Одағы дарда үлкен кісі ғой енді ол кісі. Өй қой кейін айтасың, немесе тыңдап ал десе де болады, бірақ жоқ. Әрбір шәкірттің көңілін жықпай сұраған әнін айтып береді. Ал кейінде естеліктерін оқимын, естідім де естеліктерді өз құлағымен. Сонда Дәкең дейді, үлкен кісі тұрмақ, бала шағаға дейін ән сұраса дейді, ата маған осы әнді айтып беріңізші, сол әнді айтып береді дейді. Естігін келсе Дәнешті жан тайып жатып ән естіді деп, кәдімгі бір тіркес сияқты қазақтың жаңағы ән өнерінде қалып қалды, иә қазір? Бұл сөзді ақын Жақан Смақов деген кісі айтып қалдырған ғой. Өйткені Дәкеңнің аты сол 59 жыл алғаш келгенде, Дәкең бұл жаққа өтпей тұр, бұл кісінің аты жеткен, атағы жеткен, бұл кісінің әншілігі жеткен. Сонда Дәніш аға енді өткеннен кейін сол Жәркент өңірінде біраз уақыт тұрақталып сол жерде еңбек етті. Сонда енді Дәніштің атын естігеннен кейін өзім барып өнерімен танысайықшы деп бірталай зиялы қауым, ақын жазушылар бар, композиторлар бар, барып арнайы барып Дәніш ағаны тыңдаған. Солардың бірі жаңа Жақан Смақов деген ақын, сол Дәніш аға барып жаңағы өнерімен танысып ән тыңдағаннан кейін айтқаны ғой көңілдегісі. Танимын десең Дәнешті жан тайып жатып ән есті деп барып әбден ән тыңдап қаныққан ғой. Керемет аға, енді жаңа бағдарламаның басын ақын Гүлбақыт Қасеннің өзіңізге жазған арнау өлеңімен бастап жатырмыз ғой. Ол жерде айтады да жаңағы Әсет төзі, Ақан сері, Біржан сал деп жатыр. Шынымен ақ қазір 19-шы ғасыр болса, сол Біржан салдардың қасында жүрер ме едіңіз, иә? Дегенмен бүгінгі таңда жалпы осы дәстүрлі ән өнеріне деген, қазақтың төл өнеріне деген құрмет қаншалықты деңгейде? Ақпарат құрылдары, баспасөз беттерінде кейде біздің әріптестеріміз бар, айтып жатады, ой біздің дәстүрлі өнеріміз жалпы деңгейі түсіп кетті, немесе тыңдарман жоқ болып кетті, азайып барады, жоғалып барады, насихаты кемшіл түсіп жатыр деп сондай айтылады. Кейбірі орынды. Жалпы мен ақ мысалы қазір эстрада бағытындағы әншілерді көбірек жаңағы таниды, көбірек көтермелейді, иә, дәстүрлі әншілерге қарағанда. Енді өйткені мен ойлаймын, менің өз ойым ғой, өйткені телеарналарда оларға қатысты жобалар өте көп. Содан кейін өйткені телеарналарында өзінің бір нелері бар ғой, енді талап тілектері бар, мысалы әрбір айтылатын ән немесе әрбір музыканың сапа деңгейіне қарайды. Енді эстрада әншілер білесіздер, олар барлық әндерінің бәрін өте жоғары деңгейде өңдеп, сондай бір кемшіл тұстарының бәрін жасырып сөйтіп бірақ алып шығады да, оны телеарнада көрсеткеннен әрине ол жарқырап керемет саңқылдап шығады. Енді ол жағынан қарағанда біздің дәстүрлі өнерде біздің концерттер болсын, бағдарламалар болсын, бәрі ол тікелей жанды дауыста жазылады, барысында айтылады деген сияқты. Енді ойлаймын, біздің дәстүрлі өнер, біздің ұлттық музыкамыздың, әндеріміз, күйлеріміздің талғамы өте жоғары. Яғни тыңдаушының талғамын қажет етеді.
Он тыңдаушы өте жоғары деңгейде болу керек, талғамы оның түсінігі. Сондықтан біздің кейінгі тыңдармандарында сол деңгейі расымен де төмендеп кетті ма деп ойлаймыз. Ол біріншіден, иә, екіншіден мысалы дәстүрлі ән әлде жаңағы халыққа қызықты жетпей жатыр ма? Енді қызықты жеткізу, тартымды жеткізу деген енді әркім арқылай түсінеді ғой. Бірақ енді телеарналарда сонда бір жобаларды жан жақты қарастырса болады шығар. Телеарна болсын, бұқаралық ақпарат құралдары бұл халықты тәрбиелеудегі идеологияның негізгі көзі деп айтасыз ғой, иә? Мысалы 2000 жылдардың басында телеарналардың басым көпшілігінде біздің ұлттық өнерді, ұлттық құндылықтарды дәріптейтін бағдарламалар біршама еді. Кейіндеп не қып азайып кетті екен, білмеймін. Мысалы мен өзім бел ортасында жүріп қатысқан сол бағдарламалы арқылы біраз елге танылғандығын да айта кетейін. Мысалы хабар телеарналарында мысалы ауылдың алты ауызы, біз қатысатын әсіресе өнер, осы ұлттық өнердегі жастарды дәріптейтін, соларды кішкене насихаттайтын тамаша алты бақан деген бағдарламалар болатын. Сегіз қырлы, иә? Сегіз қырлы, дала думан, қазақтың жүз әні, жүз күйі деген не керемет. Жетісу арнасындағы қазақ әні деп айтамыз. Міне, Жетісу телеарнасындағы бірден бір қазақ әні бар, тағы да ән тарих деген қандай керемет бағдарламалар бар, құдайға шүкір. Жаңағы Жетісу телеарнасы, құдайға шүкір, әр күнге дейін жүріп келеді ғой, бірақ анау өкінішке орай басқа телеарналардағы хабарлардың бәрі үзіліп қалды. Жалпы енді өзіңізге оралсақ, өзіңіз Жетісу жеріндегі Жазиралы Жаркент өңірінің тумасысыз. Балалықша қалай өтті, кішкене саяхат жасап келейік. Әрине. Мен 73 жылы сол жаңа өзің айтпақша Жетісу өңіріндегі Сұптай деген ауылда туып өстім. Әкем қайымылда, шешем Үмітқан. 9 бала өсіріп жеткізген отбасы. Мен сол 9 балалы отбасының ең кенжесімін. Енді балалықпен өтті, балалықты қазір сағынышпен еске аламын. Еркелікпен де өтті. Сондықтан енді жалпы балалық кездегі тәрбиеге өте мән беру керек екен. Иә, өйткені айтады ғой, адамның жаңағы қандай адам болып қалыптасу, оның болмысы ол балалық шағында өскен ортасына, отбасына байланысты деп, иә? Иә. Мен сол айтпақшы, құдайға шүкір, менің әкем мен шешемде жалпы менің өзім өте адамгершілік өте жоғары кісілер болған. Әсіресе әкем менің дінелімді кісі болған, өнерлі кісі болған. Өнерлі болғанда мен әзір көз жүгіртіп қарасам сол әкемнің өнеріне. Әкемнің өнерінде бойындағы өнер, шіркін-ай, ол кезде қол қысқа болды. Сол кісінің өнерін бір толықтай жазып алуға мүмкіндік болмады. Сол әкемнің бойындағы өнер ерекше екен. Әкем Абайды жатқа айтатын. Абай ақынның бүкіл өлеңдерін жатқа айтатын. Тәрбие барысында бізді ұрысса да, бізге ақыл айтса да, Абайды алдыға тартып отырып, Абайдың өлеңдерін келтіріп отырады. Абай атын айтушы еді, ақырын жүріп анықпас, еңбегің кетпес далаға деп. Сол сияқты ақырын жүріп анықпасыңдар, таза жүріңдер деген сияқты бізді лайым сүйтіп отырып тәрбиелейді. Абайдан бөлек әкем мына көне ақындардың өлеңдерін, оның ішінде айтыс ақындардың кәдімгі айтысын жатқа айтып отырады. Мынаны тыңдашы дейді, маған айтады, Әсет пен Ыршаның айтысы, Жалайыр ақын Бақтыбай ақын мен Арғын Қыпшақбай ақынның айтысы былай болыпты деп сол айтыстан өзімді келтіріп отырып айтады. Әкеміз ақын келеді да басшағымызға келіп домбыра тартады. Домбыра тартып отырады. Құлағыңызға сіңірген екен ғой. Иә, сонда домбыраның үнімен оятатын бізді. Қазір соның бәрі сағыныш қой. Ал шешем де өнерден құралы ақын емес. Бұл кісі ойып ойып кесе тіккенде сондай смирксі болатын, қол өнері керемет болатын бұл кісіде. Міне сол тәрбие ғой, жастайымнан қолыма домбыра алып,
бізде менен басқа ағап келерін бәрді өнердің құралақан емес, бірақ ешқайсы мен сияқты өнердің. Иә, мен сияқты өнердің соңына түскен емес. Бәрі әзір бір-бір үй болып кетті, немере сүйіп жатыр дегендей. Сол әпкем, Айжан әпкем менің, алғаш қолыма домбыра ұстатып үйретті. Одан кейін жаңа әкеміздің сіңірген дүниенің бәрі өзінен өз келе бастады ғой. Бірақ мен неге екенін білмеймін. Балалық кезде өнер өз алдына, бірақ мен осы әнші боламын, осы өнердің соңына түсем деп ойлаған жоқпын. Ондай армандаған жоқпын. Менің балалық арманым дәрігер боламын деп армандаған. Өйткені біздің ауылда Балапан Дәулет деген ағам болды. Ертеде ол кісі өзі медицина деп атады. Соны бітіріп келген, ол кісінің мамандығы хирург. Сонда енді алда-жалда неге барасың ғой, аудандық ауруханаға барасың, емханаға барасың. Сонда ана кісі өз аппақ әдемі кісі болатын, ақ халат киіп алып жүрген кезде, ой шіркін, кейін осы ағам сияқты мен дәрігер боламын деп армандап, сонда жазылып қалды ғой. Енді дәрігер болмасаңыз да адам жанын жаңағы әнмен емдеп жүрсіз, қазақтың. Солай да шығар. Кейін осы өнерге түсуіме де үлкен бір нәрсе себеп болады ғой. Жаңағы мектеп қабырғасында жүріп ән салғаннан кейін сол мектептің сол кездегі басшысы Ғалымжан Нұрысбаев деген ағам бар менің. Сол кісі, әй Нұржан, әкеңде үлкен өнер бар, өзіңде өнерді кішкене қолға алып жүрсің, міне мектеп бітіріп жатсың, егер қаласаң Талдықорғандағы Ілияс Жансүгіров атындағы университеттің музыка факультеті бар, соған мен аудандық білім басқармасынан жолдама алып берейін, барасың ба дейді. Мен бірден барамын дедім. Бірден келістім, барамын. Өйткені ол маған бір соң бір үлкен бір демеу қолдау деп ойладым. Солай лайым солай болды. Бізді тәрбиелеген ұстаздардың бірі Алтын Бүркеева деген апамыз марқұм болып кетті. Сол кісі мен ә дегенде әнімді естіп дауысымды тыңдап Дәнеш аға жіберді мені. Бірінші сен дәкеңе тыңдал. Дәкең не дейді? Дәкең ақыл кеңесін алды, Дәнеш ағама жіберді. Дәнеш ағама тыңдалдым и сол оқу орнына түсуіме үлкен ықпал жасады Дәнеш ағамыз. Осы дәстүрлі әнді таңдаған ныңызға бір өкінген кезіңіз болды ма? Жоқ, өкінгенін Құдай сақтасын. Мен өткен іске ешқандай өкінетін адам емеспін. Өйткені әкемнің де бір ақылының бір сол болды. Еш уақытта өкінуге болмайды арттағы іс. Әрбір іс бәрі Алланың қалауымен болады нәрсе деп. Сондықтан енді әншілік өнерге келгеннен кейін ешқандай өкініш танытпаймын, өкінбеймін де. Керісінше мен ризамын. Осы әншілік өнерге түскеніме, оның Дәнештей қазақтың үлкен дарынды тұлғасының шәкірті атанып, сол кісінің өнер жолын жалғастыру әрбір деңгейін Құдайдың маңдайыма жасаған бағы деп есептеймін. Дұрыс аға, бүгінгі таңда енді өзіңізде ұстасыз, иә? Шәкірт тәрбиелеудегі негізгі ұстанымыңыз қандай? Дәнеш ағам тағы ақылы кеңесі. Балам, сен ұстаздықтан еш уақытта қол үзбе деп маған ақыл айттың. Ұстаздықтан еш уақытта қол үзбе деп. Сахна өнер өз алдына ғой. Бірақ ұстаздық, жаңағы ұстазымның ақылына байланысты, мен 2000 жылы оғынға дейін университет бітіргеннен кейін мен сол тәкеңнің орын жоқтатпайық, сол кісінің ізін жалғастырайық деген мақсатпен Дәнеш Ағышев атындағы Талдықорғандағы нөмір үшінші мектеп интернатына сол жерде сабақ бердім. Сол ұстаздықты мен кейін 2000 жылы осы Алматыға ауысып келгеннен кейін Жұбанов атындағы мектепте жалғастырдым. Консерваторияны тәмамдағаннан кейін Жүсіпбек Елебеков атындағы Республикалық эстрада цирк колледжінде консерватория қабырғасында да қазір енді негізгі қызметім осы Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясында арнайы Дәнеш мектебін ашып шәкірттер тәрбиелеп жатырмын. Неге Дәнеш мектебі деп? Өйткені қазақтың әншілік өнерінде әр өңірдің ерекшелігіне байланысты дәстүрлі орындаушылық мектептер қалыптасқан, орындаушылық ерекшеліктер қалыптасқан. Арқа, Жетісу, Батыс, Алтай, Тарбағатай деп жатамыз. Оның ішінде Жетісу өңірінде орындаушылық мектептер өз алдына. Яғни таратып айтатын болсақ, Кенен атамыздың орындаушылық мектебі бөлек. Ал оның және екінші Дәнеш ағамыздың жарқыраған әншілік мектебі бар. Дәкеңдікі, мына музыка зерттеушілері айтады, дәкеңнің қалыптастырған мектебі ол тың мектеп. Тың мектеп, бөлек мектеп бұл.
ерекше мектеп. Өйткені жетсуде, жетсудың аясында ғана қалып қойға болмайды. Дәкен жеткізді. Бүкіл Алтай Тарбағатай өңірі, мынау Шығыс Түркістан дейміз, арғы беттегі бүкіл әншілік мұраны бізге жеткізді. Оның ішіндегі Әсеттің бүкіл ән мұрасын жеткізді. Дәкен онымен тоқталып қойған жоқ, бүкіл арқа мектебін, арқадағы бүкіл салсерлердің әндерін қамтыды. Керек десеңіз, кейбір есетті айтады, басының әндерін шегіне жеткізіп айтқан. Сондықтан Дәкенің орындаушылық ерекшелігі дәрі мектебі өте бөлек. Сол мектепті жалғастыру керек. Сол мектепті арғарай дамыту керек деген мақсатпен мен қазір шәкіртті тәрбиелеп жатырмын, Құдайға шүкір. Өйткені мүйізі қарағайда біздің ақын жазушылар өз алдына ғой, әннің жілігін шаққан Бекболат Тілеухан ағамызды айтқан. Нұржан, Дәкеңнің мектебін ұстау керек, Дәкеңнің мектебін насихаттап дамыту керек. Дәкең өте тың мектеп, жаңа мектеп деп тұрып кезінде маған бір айтқаны бар. Сол сияқты сол ағаларымыздың ақылы кеңесі, сол ағаларымыз шыны керек осы Алматыға келмей үлкен ықпал жасады ғой. Мен айтам, Дәкең де арманы Алматыға келу болған. Алматыда қызмет жасау арманы болған, бірақ Дәкең оған жете алмады. Бірақ сол ұстазың жете алмаған арманын жеткізу мақсатында қазір Құдайға шүкір қызмет жасап жатырмыз. Нәтиже жаман емес. Дәкең қазір бұл күнде енді сабақ бергеннен кейін жалғыз мен емес қой, бұл жерде Рамазан Стамғазиев, Еркін Шүкманов сияқты, Шолпан Таржанов, Айгүл Қосанов, Ардақ Исатаева сияқты қазақтың қазіргі әншілік әннің туын ұстап жүрген осы әріптестерім, әріптестерім майталмандарымыздың бәрінің алдында шәкірттер бар топ тобымен. Ал сіздің шәкірттеріңіздің аяғы алысы қандай? Жаман емес. Соны айтайын дегенім, сол шәкірттер, басқа да шәкірттің бәрі келіп, соларының да репертуарынан Дәнеш ағамыз салған әндер, Дәкеңнің әндері табылып жатыр. Айтып жатыр, Құдайға шүкір. Енді мен шәкірттерім жаман емес, Құдайға шүкір. Алды университет, консерватория бітіріп, өз алдына қазір жеке қызмет жасап жатыр, белді-белді сахналарда өнер көрсетіп жүр. Дұрыс аға, енді шәкірт тәрбиелеуде жалықпаңыз деген тілек айтқым келеді. Енді отбасыңыз туралы айтсаңыз. Отбасы? Иә, жалпы сіздің өнеріңіздің, сіздің жолыңызды қуған ұрпақ бар ма? Құдайға шүкір, Алланың берген үш қызын өсіріп жатырмыз. Жұбайым Анар, сонау Талдықорғанда жаңағы Дәнеш ағамыздың атындағы мектепте бірге қызмет жасағанбыз. Өнер саласына не? Жоқ, бәрі солай сұрайды. Әй, ана келін үйдегі ән айта ма деген сияқты, өнер көрсете ма деген сияқты, өнерде шығар дейді. Соны айтам, біз ә дегенде басында келіскеміз, бір үйге бір әнші жетеді деп келіскеміз. Сондықтан ол кісі, ол Анар басқа салада, яғни тіл маманы, шет тіл маманы деген сияқты. Оның сыртында заңгерлік мамандығын қоса алған, қазір сол заң саласында жұмыс жасайды. Енді жаңа қыздарымды айтып өттім, үлкен ағайыны. Мен 2002 жылы Әмірі Қашабаевтың конкурсқа қатысып, бағым жанып, бас жүлдеге ие болдым ғой. Сол бас жүлдені арқалап үйге келген кезде жаңағы жұбайым, келіншегім босанып тұңғышымыз. Сөйтіп тура, оның өзі тура Дәнеш ағамыздың туған күнінде туылды ғой. О, неге керемет, иә. Тылсым бір байланыс бар, иә, бәрібір. Иә, мен солай деп ойлаймын. Өйткені Анар да айтады жаңа жұбайым. Босанардың алдында Дәнеш аға түсіме кірді дейді. Өйткені Дәнеш ағаны өмір құрлы мен ол кісіні былай көрген емеспін дейді, бірақ түсіне кірген. Кәдімгі түсіне кіріп, үйге кіріп дейді, мен тура анық бейнесі тура көз алдында әлі күнде дейді, тура қара костюм шалбарын галстук таққан, кіріп төрге озып, кәдімгі дастарханның басынан дәм татты ғой дейді. Не деген? Иә, ал енді тура Дәнеш ағамыздың туған күні 1 май ғой. Тура 1 майда туылды үлкен қыз. Енді, бірақ енді ол қызым былай өнерде енді былай енді музыкалық қабілеті жоқ емес, бар ғой. Енді әудемейтін қазақ. Әудемейтін қазақ жоқ, бірақ кішкентайынан біз жаңағы математика, физика бағытында кішкене солай оқығаннан кейін сол бағытта қазір. Одан кейін қызым енді
өзі кішкене папа әнді айтайыншы, мынанды айтайыншы деп өзі кішкене бақталып жүр. Енді оған ақырын кеңесін беріп жүрмін. Немесе жаңа екінші қызым жаңағы фортепиано үйренейінші деп жарайды деп қосымша фортепиано беріп қойдым. Енді оны уақыт көрсетеді. Бірақ енді арнайы әлгіндей мамандандырылған мектепке берген жоқ. Өйткені мен ойлаймын, мен өз ойым ғой, өз көзқарасым. Баланы бірінші қыздан беру, баланың балалығын ұрлаумен бірдей сияқты меніңше. Енді бала тәрбиесінде қандай қағидасыңыздар, ерекше бар ма? Мен ерекшелік енді ұяда не көрсең ұшқанда соған үлесің деп, отбасындағы өзімізді қалай тәрбие алдық, әке шешеміз бізді қалай тәрбиеледі. Әрбір ата-ана баланың болашағы жарқын болсын, келешегі кемел болсын, сол бағытта тәрбиесі жақсы болсын, ел ішінде белді абыройлы болсын, ақ болсын, таза болсын деп тәрбиелейміз ғой. Сол бағытта енді шамамыз жеткенше біз сол берген тәрбиемізбен тәрбиелейміз деп ойлаймыз. Отбасыларыңызда ортақ қағида бар ма? Бір қағида бар. Біз шаңырақта ренжітпейміз деп. Мейлі жұбайымыз болсын, бала шағамыз болсын, бір-бірімізге дауыс көтермейміз деп сөйтіп келістік. Өйткені енді шариғатты алдыға тартатын болсақ, шариғаттан не нәрсе бар ғой. Отбасында ұрыс керіс болатын болса, сол отбасының арызға несібесі 40 күндей тоқтап қалады деп. Сонда айтам ғой, осындай болады, сонда біз ұрыспауымыз керек, біз бір-бірімізге ренжіспеуіміз керек деп негізі қағида болса. Аға, енді арманыңызды білгім келеді. Арман таусылған емес, таусылмайды да. Сонда енді менің арманым бірінші отбасындағы балашағамның болашағы, олардың өмірі. Мен соны армандағанда солардың өмірі жақсы болса екен. Ел қатары, сол ел алдындағы абыройы жақсы болса екен деп армандайым. Оның қала берді ел ішіндегі өмір. Яғни елдің тыныштығы, елдің бірлігі, жаңа жақсы болса екен. Сол ел аман болса екен, елдің іргесі аман болса екен деген ең бірінші арманым сол. Енді өмірлік ұстанымыңызды білсек, қағидаңызды. Өмірлік ұстаным сол дәстүр сабақтастық. Яғни өнер бізге атадан балаға, ұстаздан шәкіртке жеткен біздің өнерімізді бізге қалай жетті, маған қалай жеткізді. Мен келешек ұрпаққа, шәкірттеріме солай жалғастыру, табыстау, өткізу, насихаттау. Менің өмірлік ұстаным осы. Әумин аға, жалпы қазақтың төл өнерін тарих қойнауында жаңағы тың бақыттармен қалдыруда еңбек ете беріңіз деген тілекпен, жалпы бүгінгі таңда шығармашылығыңызда қандай жаңалықтар болып жатыр деген сауал қойдым. Енді шығармашылық адам болғаннан кейін, шығармашылықпен айналғаннан кейін үнемі ізденісте болу керек деп ойлаймын. Үнемі ел алдында бір жақсы жаңалықтармен қауыштыру керек деп ойлаймын. Яғни үлкен бір жаңалығым осы наурыз айының наурыз мерекесі қарсаңында, наурыз мерекелерінің аясында, яғни наурыздың 11-де осы Алматы қаласындағы үлкен қара шаңырақ Жамбыл атындағы мемлекеттік филармонияның үлкен залында, Нұрғиса Әділенев атындағы мемлекеттік академиялық этнографиялық фольклорлық оркестрдің сүйемелдеуімен, үлкен қатысуымен бір үлкен жеке шығармашылық есептік концерт берсем деп жоспарлап отырмын. Енді әрбір жаңағы шығармашылықта болсын, жалпы өмірде болсын, әрбір бастаған бастамаңызға, аттаған қадамыңызға Алла сәттілік берсін деп тілеймін. Рахмет. Рахмет, бүгін біздің бағдарламаға арнайы уақытыңызды бөліп, оның ішінде төл өнеріміз қазақ әнінің жаңағы бақытын жан-жақты саралап, талдап бергеніңізге, және де оны арғарай дамыту үшін
талмай еңбек ете беріңіз деген тілекпен бүгінгі бағдарламаны аяқтайық. Рахмет, рахмет. Өздеріңізге де, мына Жетісу телеарнасы біздің ұлттық құндылықтарымызды, біздің рухани саламызға үлкен қызмет етіп жатқан бірден бір канал деп айтсам артық айтқандық емес шығар. Өйткені бұл телеарнадағы бағдарламалардың бір шамасына біз жаңа араласып, үлес қосып жатырмыз. Сондықтан телеарна басшылығына, шығармашылық топқа үлкен табыс тілеймін. Сіздеріңіз әрдайым ілгері болсын. Рахмет аға. Ал құрметті көрермен, ән тыңдай жүріңіздер. Мен өздеріңізбен алдағы бағдарламада қайта қауышам. Амандықта жүздесейік. Нұржан Қабимолдаұлы Жанпейісов 1973 жылы 19 сәуірде Алматы облысы Панфилов ауданы Суптай ауылында дүниеге келген. Дәстүрлі әнші, домбырашы. Талдықорған педагогикалық университетін бітірген. Елебеков атындағы әншілер байқауының лауреаты. Жаңа ғасырға жаңа ән байқауының үшінші жүлдесін, Шабыт халықаралық фестивалінің екінші дәрежелі жүлдесі, Қашаубаев атындағы әншілер байқауының бас жүлдесін иеленді. Қазір Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясында кафедра меңгерушісі.